енді астынан су басады деп жатыр. Жердің астынан да үстінен де су басады. Қазір астынан су алады. Мен қауіп. Яғни аруақтар сөйдеп деп айтып отыр. Жауап болады. Сосын тағы енді маған бір көрсеткен қара сайтанның басына барып, қан кезде енді біздің шәкіртіміз айтады, бізге бір сүмбіле көз қарап тұрды дейді. Енді оған көз қарап тұрды, енді біз осындай енді дайындап жатырмыз ғой. Не айтады? Мысалы, көз арқылы сөйлесу. Енді Алламен біз кәдімгі дыбыстап сөйлесе алмаймыз. Ой мен сан арқылы. Сенің санаң жете, санаң ашқан кезде сондай дәрежеге жетесің де, ана кез келген зат арқылы Алланың бір хикметті білім арқылы соны не айтып тұрған сенің санаңа салып тұрады да. Бұл кезінде осы Мұса пайғамбарымыз меңгерген жаңа сар деген содан шығады. Рабының білімі. Сол Рабының білімінде сонда сұрақ қойған ғой, осы біз қалай осындай ата жолы, ата дәстүріміз не болады деген кезде, сендердің ата дәстүрлерің елбасы Назарбаев келмей, ол ешқашан да алға жылжымайды. Себебі неге? Назарбаев қашан келеді дегенде, ол Назарбаев қазір еркектерің көгілдірге айналады, әйелдерің бәрі түгелдей қаншыққа айналады. Сонда кезде халық сондай үлкен қиналып, баяғы Лұт пайғамбарымыздың кезіндегідей қиналысқа түседі, сол кезде келеді, бірақ кеш болады деп. Ал енді кім келеді дедіңіз? Назарбаевтың елбасылар сол кезде келеді, шешімші келеді деген сөз ол бір емес, ол шешім шығарады, түсінеді, ата дәстүрсіз болмайтын сондай дәрежеге жетеді деген сөз ғой. Яғни сол өйткені өздерінің ұрпақтарында сондай пайда болады ғой. Өздеріне сынақ салады ғой сондай. Тек қана ол халық емес қой, халық қиналып ел билік тыптыныш отырсын деген емес қой. Сол кезде барып жаппай келеді деген, бірақ деген ол кезде кеш болады. Оған не істеу керек деген сұрақ қойылған кезде, ондай ол үшін мына әулие бастарын бәрін тазарту керек. Мына дәретсіз келуде, яғни рухани полиция қою керек, халықты жаппай зираттату керек, құрбандық шалыну керек. Сондай яғни ата жолын қолға алу керек. Сондай кезде ғана біз мына қазір егер де осыны жас жылдың ішінде отырмыз, келесі жылы мысалы көктемде арзаншылық басталады. Жер анадан өнім шығара бастайды, жеміс жидек бәрі уақытылы болады. Халық енді мұқтаж болмайды сырттан, шетелден мына өнім сатып алуға. Біз өз жерімізден өндіреміз. Қазір айтады, біз мына әртүрлімен суғару, немен шығарып жатыр, сөйтіп біз жаңағы жоғары технологиямызды өніп алып жатырмыз дейді. Айналып келгенде осылардың бәрі көктен түсетін жаңбырға тәуелді да. Бүкіл егініміз де ауа райына тәуелді. Қазір біздің бидайымыз піспей қалды. Бидайдың белгілі күні бар ғой, 153 па, 156 күннің астында тұру керек, оны жартылай шикі болды. Ал оның бәрі өз құндылығы түсіп кетті. Ал соны жоғары сортты бидай алуымызға болады. Біздің малдың етіміз құнарлығынан әлемде бірінші орынға шығарып болады. Біздің әрбір тағамыз, біз әлемдегі ең жоғары. Ол неге? Ол мына жерден шыққан нұрға байланысты. Ол үшін бұлақ көрсең көзін аш дейді. Оны біз қандай ол? Бұлақ деген сөз әулие әмбилердің бастары. Біз соның бәрін біз өзімізге оған рухани қуатқа айналдырмыз деді. Сол рухани қуаттың 136 белгісі қазақ елінде тұр. Яғни қазақ елінде 136 рухани бұлақ бар деген сөз. Енді бұны білдіру үшін қазір не істеп жатыр ел билігіміз? Ел билігіміз алып жатыр, біздің діліміз айналып келгенде жерді сату, жерге басқа біреулерді дәретсіз бастыру, осылардың бәрі біздің шөбіміз, жеріміз былғанады. Көрдіңіз ба қазір? Осы қазір айтады, тағы босқындар көбейеді деп отыр. Соны абай болу керек деп, тыйым салу керек дейді. Қазақ еліне шетелден босқындар кіргізуге болмайды. Бізге сен мынандай туристтер дейді, сана сапарға келетіндерді тыйым салу керек. Себебі неге? Қытайлар шығар. Олар өзінің сырттағы нашар сыртқы киімдерін бізге тастап кетеді. Ол нәсілге айналады. Олар келіп біздің балдарымызға көлеңкелерін тастап кетеді да. Олар келіп бізге нәсілге айналады. Сондықтан осының бәрін тыйым салу керек. Біздер тек Құран оқу арқылы ғана не алу керек. Сапарға. Сонда мысалы орыс халқының өзі қазір орыс халқы айналып қана өз дәрежесінде ділдік дәрежесі бізден әлдеқайда жоғары тұр. Яғни рухани олар күшті. Рухани олар қуатты болғаннан кейін қазір мысалы космостың қандай не болсын, олардың ғалымдарының саны да көп, олардың мына ғылымдық дәреже бізден әлдеқайда артық. Ағылшындардың өзінің мына жаратылысына қарай ділдік қуаты бізден әлдеқайда күшті. Оларға мұқтаж емес басқа тілде сөйлеуге. Ағылшындар мұқтаж емес. Сондықтан олар сақтап тұрды. Сондықтан олар жаңағыдай бізде мына осы тілдің ғалымды меңгеруден олар жоғары тұр. Сосын біз қызғанамыз, ағылшын керемет, орыс керемет. Оның құпиясы деген өзімізде тұр ғой. Енді осыны қазір айтып отыр, Назарбаев мектебі үш тілден осыдан керемет болып жатыр дейді. Қазақ тілінде ғана оқытатын, қазақ тілін ғана меңгертетін мектептер арасында сол балдардан ешқандай мына көп білімді білмей, ертең солардың ғұлама ғалымдар шығады. Сол балдардың ішінен ақындар шығады. Сол балдардың әлем таң қалдыратын шығарға болады. Баланы 13 жасқа дейін басқа тілді, өзге тілді білген жақсы емес пе?
13 жас жақсы емеспін, бұлай болып тұр ғой. Бұнда қазір біздің көп түсінбейтініміз жан мен рух туралы, оны қалай өсіру, оны өндіру туралы біздің бұрынғы қойшы аталарымыз білген нәрсені қазір біздің елбасымыздың өзі білмейді. Елбасымыз білмегеннен кейін қалғандарға керек емес, білгісі де келмейді. Енді осыдан кейін дінбасымыз осы, дінбасынан сұраш, тұра енді. Неше жаның бар? Жан қалай өседі? Рух қалай өседі? Оның айырмашылығы не? Екі аратадан не тұрады? Тек деген қайдан болады? Сұраш қазір, кез келген аймандан. Біреу білмейді. Қазір мен осы жаңадан дін министріне мен 10 сұрақ қояйыншы халықтың көзінше. Біреуіне жауап бере алмайды. Себебі неге? Мен оны ойдан шығармаймын. Бұрынғы Абай шәкәрім, Яссауи бабамыз айтып берген мәшһүр сұрақ, солардан ғана қоямын мен сұрақты. Жарайды, қазіргі беріп айтқан білімді доғарайық. Қазір бізге білім беріп жатыр. Енді біздің кез келген шәкірттеріміз қазір қарап отырсаң айтып отқан біздің философтарымыздың, біздің сіздердің сөздеріңізге, мына тілшілердің, сіздердің журналистер, сіздердің сөздеріңізге біздің шәкірттеріміз күліп отыр. Себебі неге? Сіздердің қойған сұрақтарыңыздың өзінде сіздердің мынау рух, жанның хабарлықтарының жоқтығын, білімдерін алып, діл білімдерін төмендіктерін өздерің әшкерелеп жүрсіңдер. Бірақ осы енді ол көбейе береді халық. Ертең халықтың көзі ашыла береді, көкірегі ойлап көбейе береді. Арты келгенде біз қазақ халқы енді үлкен қасіретке ұшырағанымызды біз өзіміз білмейміз. Бізге оны тағы да мына орыстар дәлелдеп береді. Тағы да бізге алшындар кеп дәлелдеп береді. Енді бізден дейді Қытай қауіпті дейді. Қытай ешқашанда қазақтың діліп тұрған кезде Қытай қауіпті емес. Керінше біз Қытайға қауіп төндірген халықпыз. Ол біздерден қорған салған ғой. Неге қорған сан? Біздің діліміз күшті болды. Біз ешқашанда таза сөйлегенбіз, діліміз күшті болғаннан кейін біз кез келген нәрсені біз оңай өз ақылдың пісуі болады, 40-тан кейін кез келген ғылымды кез келген біз дайын болғанбыз. Жан арқылы меңгергенбіз. Сондықтан қазіргі жағдайда біз осыны енді бұны айтқанмен біз түсінбейді қазір. Өйткені философтарымыздың басы айтып отқанын енді шығармашылықтың ең жоғарғы дәрежесі біздің елбасына ақыл беретін Оразалин ғой айтып отқан сөзі ғой, дінде тіл жоқ деп. Енді осындай болған біз бүкіл шығармашылық отырған анау Мұхтар Мағауиннен бастап, Мұхтар Шахановтан бастап, Дулат Исабаев көбісінің алдарына бардым. Олар түсінбейміз дейді. Көрдіңіз бе? Орыс, біз орысша оқыдық, біз сол қалпында. Сондай орыстың дінінде біз төменде қалып қойдық та, енді халықтың бәрі біздің ақсақалдарымыз, үлкендеріміз солар, сондай болсақ болды дейді жастар. Мінекей біздің қателігіміз де, біздің қайғы қасіретіміз де осы тілде тұр. Бұл Алланы тану деген жаңа игілік. Игіліктерін біз Яссауи бабамыз Алланың қанша игілігін бәрін барын санап тұрып, санмен белгілеп кеткен. Сандық ғылым біздің ойшылдықтың ең жоғарғы шегі. Құранның бәрі Яссауи бабамыздың бұны болашақ мынау ғылымның түбі басын сандықта тұр. Сандық тұрғыда тұр, бірақ оның сөзі сол кездегі замандағы үнмен баяндалған шағатай тілімен. Енді біз ол шағатай тілімен біз Яссауи бабамыз сол қарпымен аударғанмен біз тек сыртқы бейнесін, біз ішкі санына кіре алмаймыз, түсіне алмаймыз. Оны түсіну үшін Абай шәкәрімді түсіну керек, мәшһүр Жүсіпті түсіну керек, бізге мына жүз баласы оның әл фараби түсіну керек, осылардың бәрін басын қосу керек. Бірақ оның бәрінде қазір ғалымдар отқан өйткені ол ділдігі төмен түсіп кеткен, оларды кем дегенде сол ғалымдарды қазіргі мына имамдар 3-4 жыл дайындау керек та, тазарт. Жаңағыдай саған қамшы бердік қой, осындай ол тазарту қанда біз мына 106 жер ошақтарымен жалғандыру керек. Бірақ оған ол бара ма? Көрдің ба? Қазір көп жағдайда біздің осы мен байқап жүрмін, ата жолын қанша жыл зерттеп жүрген байлар емделе алмайды, байлар соны меңгере алмайды. Қамшылауды айтып кетейік енді. Қамшылаудан осының мына жалпы рухани тұрғыда көбісі дау тұрғызып жатқанда сол байлар. Неге дейді? Сендер садақаменен байып жатсыңдар деп соттады. Сендер садақаны жұрттан алып жатсыңдар. Пайғамбарымыз айтқан ғой, садақа бергеннен Алланың қолын жаным қолымда оны Алла Тағаламен ант берейін, садақадан ешкім кедей болмайды деген. Кедей болу мүмкін емес. Біз бірақ бізде халықтық осындай садақадан кедей болады деп доғарып тастады да, осыдан енді мен көп зерттеу бойынша қаншама осы қалталы азаматтар келді, байлар келді, оларда тілегі де қабыл болмайды. Себебі неге? Кедейлер ғана қарасаң тез емделіп кетеді, тез жайылып кетеді, сосын олар сенбейді. Көбінесе отқан әйтеуір ауқатты азаматтар осы ақпарат басында. Себебі неге? Олар өлшенеді, мынау кедей бір 70 теңге қойса, ол ойлайды, мен 700 теңге қойсам болады ғой деп. Бірақ ол өзінің тапқан малын бәрін сен адал еңбекпен жаңағы тапқан жоқ қой. Адал еңбекпен тапқанның өзінде біз малымызды тазартып отыруымыздың зекет беруіміз керек. Зекет дегенді қазір мына мешіттің жаңағы бекітіп бергендей алтын мөлшері емес. Сен қанша малды тапсаң,
соның белгілі бір пайызын сен зекет қып тартып отыруың керек. Кезінде біздің ата-бабам соны істеген. Қазір деген осы мына бизнесменнен миллиондап ақша табады да, ол бара ана кедеймен тең болса келеді. Зекетінде, садақасында. 70 теңге, 700 теңге, 7000 теңге бергенмен өзі ойлайды, мен ана кедейден көбірек артық бердім. Болды, мен Алла Құдай мен тілегімді қабыл қылады дейді. Сен өзің малың тазартпай, арамнан тазартпай, сенің тілегіңді қабылмайды, сен емделе алмайсың да. Бірақ оны сен айта алмайсың. Енді бұны біз айтқанмен ол біз оған белгілеп беруге біздің қақымыз жоқ. Сен пәлен садақа бер, сен мына дүниеңді бер деген. Бұны кім біледі? Бұны Құдай ғана ескереді. Міне бізде Құдайлық аян, уақи деген сол. Әркімге жеке-жеке Құдай өз ескертіп отыру керек. Енді осы мына қамшы ем бәр болсын, біз Құдайға жақын, Құдайға жақындау енді оңай. Кез келген пенденің ішінде Құдайлық болмыс бар. Бізге ата-бабамыздан, бізге пайғамбарымыздан, Мұхаммед пайғамбарымыздан көрі бізге Құдай жақын да. Себебі қандай уақытта болсын, Құдай бізге белгісін береді, бізге хикмет. Бірақ біз оны ақылымыз жетпейді. Бірақ енді біз сол Құдайдың, ай мынау Құдайдың түсіргені осы мына. Құран деген осы Құдайдың жазған. Бұл бір жұрттың бәрі осыған не ол мен ата-баба боламын да осыған Құранға сенді ғой. Осыған адамзаттың бәрі сеніп отыр. Біз Құрандағы іштегі сол Құдайдың бізге оқыған деп біз түсініп, біз Құдайға жақындайтын болсақ, сол кезде Құдай бізге пайғамбарға қарай есік ашады. Ал енді сен Құранды түсінгің келді ғой. Ондай болса сен енді пайғамбарға. Біз пайғамбармен кез келген пайғамбармен кездесе аламыз. Бірақ аянда шал болып келет, біз білмейміз қандай шалмен кездесіп жүргенімізді. Мұса пайғамбарымыздан бір хабар келді. Мен дейді екі ұрпағым бар еді дейді. Екеуіне барым дейді. Біреуі мына шал не қып жүр деп қуып Алладан сұрадым дейді қайта-қайта. Мен түсіндірейін деп. Бір мына шал не қып жүр деп қуып жіберді. Екіншісі қабылдады деп түсінді дейді. Біз ұрпағым азып кетті деп кәдімгі мұңайып тұр дейді. Сол сияқты біз кез келген өзіміздің пайғамбарымыздың қазақ бабамызда пайғамбар. Біз пайғамбарлармен тез кездесеміз. Бірақ біз өзіміздің ата-бабаларымызбен кездесе алмаймыз. Олар қашық. Көрдіңіз ба? Бізге? Неге? Мінекі көрдіңіз ба? Біздің ата-бабаларымыз кеген өзі тағдыр ғой. Мына біз тағдырымыз тазартып, мына біреу тозақта жатып, біреу олардың бәріне біз жалғану үшін бізге сонда әуел біз Құдай тануымыз керек Алланың игілігін. Содан кейін барып біз пайғамбарымыздың сөздерін түсіне аламыз. Не үшін айтып кетті деп. Содан кейін барып бірақ осының бәрісіне бізге не керек? Осының тілі керек бірінші. Тілсіз біз тағы тани алмаймыз. Сөйтіп барып пайғамбарларымызды танимыз. Пайғамбарларымызды танығаннан кейін барып әулиенбилерді танимыз. Біз ойлаймыз, біз енді қазақ болғаннан кейін, ой, ана Арыстан баба, осы Ясауи маған жақын, барсақ ол қабыл алады деп. Біз Құранды оқымай, біз Құранды түсінбей, пайғамбарларымызға иманға жалғанбай, біз ойлаймыз, о, болды Арыстан баба бері. Жоқ, біз әуелі ана олар түсінбей, олардың да ешқандай қақысы жоқ. Көрдіңіз ба? Бірақ пайғамбарлар олар да адам болған. Иә, сондықтан Құранда айтқан, сендер құдайшы болдыңдар деген. Яғни біз Құдайдың осы жаратқан барлық Құдай деген қайда тұр? Ол осы бар игілік тұр. Бізге жаратқан тіптен хайуандар болсын, сонда біз қазақтың құдайшылығы не? Біз гүлді қазір жұлмағанбыз. Мысалы, гүлді жұлып біз бір-бірімізге сыйлап атамыз ғой. Осыңыз құдайшылығымыз жоғалып кетеді. Біз ешқашан да жалаңбас жүрмегенбіз. Бұдан біз құдайшылығымыз жоғалып кетеді. Біз ешқашан обал сауапты білгенбіз. Біз жерге түкірмегенбіз кәдімгі қақырып. Одан құдайшылығымыз жоғалып кетеді. Қазір көшеде тұрып жастарымыз сүйісіп тұр, не отыр, осылардың бәрі қанда құдайшылық жоғалып кетіп жатыр. Оған періштелер лағнет түсіп жатыр. Алла көгілдір болады деп жатыр енді. Осыдан ұрпақтар туады дейді қана мүгедек сондай. Қазір мүгедектер көп. Құдайшы неге ол көшеде тұрып мына жастарын былғап тұр, ол сүйітіп тұрып мына қоғамды, жұрттың көзін бұны. Сол сияқты әйелдеріміз жалаң ашып, төсін әр жерін ашып, құйрығына дейін ашып, осылардың бәрі неге? Ол мына құдайшылық, Құдайдан қорықпау дейді. Сен адамдық сақтау үшін әуелі Құдайдан қорқуың керек қой. Бұл жерде сен пайғамбар, мына қазіргі мешітке барсаң, керінше түсіндіреді. Сен пайғамбардан, Құдайдан емес, пайғамбардан қорқуың керек дейді. Бәрі мынау пайғамбардың сүннеті дейді. Бұл пайғамбар осын істеген бе, істемеген бе деп тұрады. Құдай бұны бұйырған ба деп ешкім айтпайды. Құдайшылық деген не осы? Құдайшылық деген біз ділмен бірге келген, біздің сөз ұғымымен келген, ар ұяттың бәрі осылай қалыптасқан, біз қазақ халқы дейді, мына исламдан келіп біз ұятты болдық дейді. Осының бәрі ақмақтықта. Біз қашаннан адам атана, Нұх пайғамбар біздің өзіміздің дініміз бар. Ол Құранда 5-ші санмен белгіленеді. 5-ші санның бәрі өзінің есептік жүйесі бар. Осылардың бәрі бізге түскен дін. Құрандағы мысалы 5-ші сүре,
15-ші сүре, 25-ші сүре, 35-ші сүре осылардың бәрі бізге түскен діннің баяндау насихаты. Енді біздің дәстүріміз қалай қалыптасты? Біздің дәстүріміз, біздің ділдік кодымыз енді, ол ділдік кодымыз 11. Мұхаммед пайғамбарымыздың қанша 11-ші сүре, 111-ші аят. 11 Худ сүресі, Худ пайғамбар, Мәлік Сыдық, Мағди, іздеп жүрген Мағдиымыз қазір Ақтөбеде жатыр. Міне сенің сен сол Мағди сол атамыздың нәсілінде соны сенде белгі бар Ақтөбе. Неге? Ақтөбе, төбемен байланысты. Ақтөбелік жаңа төбенің ағаруы Мағди осы біздің Мәлік Сыдық атамыз қазір Ақтөбеде жатыр. Сол Мұхаммед пайғамбарымыз 11-ші сүрені меңгерем дегенше шашыма қарып кетті деген. 11-ші сүре. Енді осы 11-ден 47-нің өзі бірлік жүйеде Мұхаммед 47 ғой. 47-нің өзі 11 шығып тұр. Сондықтан енді оны 11-ді қалай табамыз біз? Құранның өзінде қазақтың дәстүрі қай сүремен байланысты екені барлығы 11 деген әділдік. Енді екінші 11 қайдан шығады? Неге? Екінші мына 47 болса, мысалы 30 38 тағы да 11. Осы мінекей. 29 бұл да 11 мінекей. 56-ші сүре оны мынау 26-ші сүре аян көру уақи көру. Ол да міне қазақтың дәстүрі. 111-ші сүре ол діл. Мына біздің ділдік кодымыз 111-ші сүреде тұр. Осы Құранның өзі тұрған үлкен бір есептік жүйе, бірақ бұл енді есепті жүйеге біз келуге әлі оған оны оқитын мамандар дайындауға біз жеткен жоқпыз. Енді жаңадай енді біз осыны қазір мешіттерге деп нелмен көрсет, мына Ханапиді сен оның Ханапимен жүріп жүрмедің деп Ханапиді құдай қып қойды. Пайғамбарымызды тағы құдай қып алдық біз. Пайғамбар мынау дейді, қандай нәрсе болсын қазақтың дәстүрі дейді мынау. Пайғамбарымыз сүннетінде бар ма жоқ па дейді. Сонда біз көрдіңіз ба, осы арқылы біз пайғамбарымыз құдайға айналдырып жатырмыз. Біз құдайшылық жоғалтып, бұл құдай бізге осы әдет құрып салт дәстүрімізді біз құдайға қалыптастырды, бізге Мұхаммед пайғамбарымыз қалыптастырған жоқ. Құдай қалыптасы шариғатты осы 5-ші шариғат деген осы 5-ші кітаптан тарайды. Жаңағы айтып отқаным бар 5-ші шариғат. Осы шариғат 5-тен тарады. Сонда 5-ші сүреде анық ескерткен арабтарға. Мен сендерге ислам толықтырдым деген, ислам түсірдім демеген, толықтырдым деген. Шариғат бізде тұр. Сол 5-ші кітап бізде ізбөрі дейді, 5 таңба деген кітап бізде тұр, ол терге жазылған. Мен осыны маған көрсетті отыр кітапханасын, Шыңғысхан бабамыз тықтырып қойған, онда кітаптарымыз тұр, осы дін кітаптарымыз бәрі түгел тұр, осы мұрағаттарымыз тұр. Бізден тарайтын 7 ел бар, осы жапондықтар бәрі осыға айналып келгенде қазақтан тарайды. Көрдіңіз бе? Осының мұрағаттары тұр да барлығы. Бірақ осын тек қана мына елбасыға ғана көрсетесің дегенде қай жерде тұрған? Оны қазір сен космостан ізде, ол бәрі көрсетпей жалық тұр. Бірақ біздің елбасымыз ол дайын емес, бұдан айырылып қалды бұндай нығметтен. Келесі болатын елбасы мүмкін не болса сол кісіге көрсетеміз. Сосын сол кезде ол қоршау қойылу керек. Түбі Құдайдан бәріміз халық қойып зираттап сұрайтын болсақ, сол жерден ол жер ашылады. Өзінен өзі. Ашылуға рұқсат береді. Асылға ұқсайып береді, біз сол мұрағатқа жетеміз, әлем бізге жетеді. Соған бірақ біз халықты дайындауымыз керек. Көріңіз бе, бізде қазір сондай мұрағаттар тұр. Бізге Шыңғысхан бабамыз басында құдық бар дейді, сонасындар ішінде 7 сандық бар дейді. Осында осында көп мұрағат. Абылайхан бабамызға мен 2 жылдан бері осы Астанада адамдар дайындай алмай отырмын да, осы 2-ші жылға кетіп баратыр енді. Маған 7 адаммен келесің деген. 7 адам кім? Көп қазір келіп жатқан адамдардың алдына. Бірақ соған өзінің Абылайхан адамның өзінің лайықты соған болашақ ертең соның басын көтеретін, соның басында сонда кесене салатын, соның басын бір сондай жайға айналдыратын, сондай түгел. Түркістан Абылайхан. Түркістанда емес, осы Астанада 83 шақырымда жатыр. Абылайхан. Иә. Аң терісі майланған, қара найза майланған, аң терісі байланған деп басында найзам бар дейді, белгі дейді. Енді тағы да басқа мұрағаттар бар. Бірақ біз оған қазір біздің деп отқан біріншіден осы бірінші қазір дұрыс енді айту ұятты үйретіп жатыр ғой. Оны мүлде жоққа шығарылмайды біздің имамдарым. Бірақ осылар қарсылық болады. Әр уақыт туралы, оны хабар беру туралы, жалпы Құранның жартысын терістеп жатыр біздің дін имамдары. Дін ғалымдары біздің Құранның жартысын терістеп жатыр. Енді қараңыз, енді осы біздің ділдік философиямыз, ділдік ұғымымыз жоғалып кеткен. Кеше мешітке барсам, Ашура күні деп уағыз айтып жатыр да. Ашура күні дейді Нұх пайғамбарымыз, сол
кім тоқтаған, мына бүкіл пайғамбарлар да айтты, дүниеге келген деп осыларды айтып отыр. Бірақ Ашураның қазір немен істеп отыр? Хижра мен істеп тұр. Хижра деген кеше Мұхаммед пайғамбарымыздан бері ғана есептелген нәрсе ғой. Жалпы әлемдік мен бүкіл әлемдік енді білмеймін әлемдіктердің бәрін ақтарып шықтым. Қазір енді мына ғаламторда көп қой, мына көк түйме интернетте. Бұл Мұхаммед пайғамбарымызға дейін хижра деген есеп болмаған жүйесі. Әлем онымен өмір сүрмеген. Тіпті мына григориандықтың өзі мына Юлий Цезарьдың кезінде мына февраль ақпан айын өзгертіп отқан әр қайсының жыл санау күндері болған, бәрі күнмен байланысты болған, күннің шығуымен, күннің батуымен есептеп отырған. Сонымен бірге сосын тек тұрақты мына сүмбіле жұлдыз дейді, аймен тоғысыны осы мезгілді біліп отырған. Көктем қай уақытта шығады, қыс қай уақытта шығады, сонымен өмір сүрген ғой. Бұндай ғылымдық дәреже болмаған. Енді қараңыз қазір, осыны біз алып тұрмыз. Хижра дейді, ана ауысып тұратын күнге бүкіл ненің бәрін жаңағы өмір сүрін соны тығы жіберді. Есептеп көрсең, пайғамбарымыз сонда 61 жыл өмір сүрген болады хижрамен есептеген кезде. 2 жылын жоғалтып жібереді да. Ол мүмкін емес қой. Ашура күн деген ол қазақ халқында Наурызда айтады 22-сін. Айтты жаңағы пайғамбардың туған күні дейді, осындай осылардың бәрі айтқанмен енді ғылыми есептік жүйесі бар. Құранда ашық ескертіп тұр ғой. Осы хижра жыл санауы не үшін деген кезде ол қажды анықтау үшін деген айдың толуы. Бұл біздің мына зиратымызбен байланысты. Төрт ай дейді құрметті айлар деген дейді, ол енді төрт ай құрметтің хижраның ішіне тығып жүрген. Біздің сонда айларымыз көшіп жүреді. Ол ай көшуі мүмкін емес қой. Біздің өміріміздің бәрі 30-31 күнмен күнменен белгіленіп тұр ғой өмірді. Адам дін деген өмірге тіршілікке айналу керек қой бірінші. А біз ақыретке өтіп кеттік та. Міне осындай қателіктер көп, осылардың бәрі осындай уақыттың есебінен қателік туылған жерде қалған қателіктердің бәрі шығады ғой.